Мен емес бұл. Мен емес. Мен емес деймін бұл. Кән көрсетші басынан. Ұқсаймын ба, ұқсамаймын ба? Әшейін ұқсаймын ба? Ұқсайсың ба? Мен емес қой, главный ол. Короче, мына жер қараңдар. Осы жерде адам деген Қызылордада мынандай келген. Арысың қайнап, күрішің жайнап, жатырсың жайлап сыр елі. И потом мына жер толған болатын осы жер. Мен оралам. Карантин аяқталғаннан кейін осы жерге рекорд қоямыз. Қалың қалай жаным, мекеніне. Байлық сенің жан жараңды емдей ме? Жар болуды қаламайсың мендейге. Сонда сенің махаббаттың болуға материалдық жағдайым келмей ме? Не істейсің, Базарком апай? Сен не картошка аламын деп алма алып отырсың? Көп алма жейші енді. Ананың бәрін жейсің бе? Ақша құртарын жейші. Біреуін қойып қой. Ойнайды ме? Ал. Екеуін алып қой, болды. Жетеді сол. Болды. Жүзім алайық та. Мынандай жүзім алайық. Бұны мен жегім деп тұр ғой, маған келгенде өйтіп айтуға болмайды. Саған келгенде ақша құртпаймыз, короче. Маған келгенде смело аламыз, хорошо? Нағма? Қалай тамақ істейсің бүгін? Бағман. Бүгін аяқ сорма деген істейік. Кеше саусақ сорма болды. Жоқ, ондай емес, қарасын алайық та, қарасын. Или мынадан біреу, анадан біреу алайық. Екеуінің бағасы бір ма, тәте? Не бұл? Сәбіз ба? А? Не бұл? Жоқ, редко. А? Лағманға қосатын ғой. Лағманға қосатын? Иә. Лағманға қосып жеші мынаны. Олай, короче, сендер көтеріп тұрсыңдар ғой затты. Да? Ештеңе ма? Братчиклер бар ғой. Шақи ақшасын төледі, ештеңе көтермей шығып кетші. Да, братан, Шақидың ба? А? Шақидың ба? Былай тұр, адамдар келатыр. Не етіп тұрсың ба? Конкретно ұстай тұршы. Не етіп тұрсың ба? Е, тұра тұршы. Е, ұстай тұршы. Балаларым көреді мынаны. Ұста мынаны. Не, только түсіп кетеді мына қолымнан. А? А? О, тамақ жеймін деп айтып көр осыдан. Ұстап қойдың ғой, не, жерге қоя саламын, брат, қазір. А, нені? Мынаны. Қоя қой, давай, тамақ ішпейсің онда, алып кел бер. Сонда осы жерден бітті ма бәрі? Осы жерден бәрі бітті, короче, араласпаймыз. Бұл ұрыс ішінен. انفجر انا استفيد. Порш Панамера, Аким по колено, что за манера, танцует Макарена. От твоего вида внутри все кипит, да, что будет, если поцеловать. Біз завтрак ішіп жатырмық, бәрі ұйқыдан тұрды. Гули. Привет. Всем болсын. Ас болсын. Ту, әп-әдемі болып тұрсың сен. Да? Да. Сұлулығында шек жоқ. Ой, мына байдың баласы. Қарындасым, қарындасым, көңілің шын жалындасын, ертеңіңе алаңдаймын, қарлығашым. Ағатайым, ағатайым, қаһарманым, қарапайым. Бүгін Алматыға жолға шықтым. Қазір көже ішіп отырық. Гүлбахрам әпкеміздің. Жолдан Алина деген қызды алып алдым, екеуміз көже ішіп отырық. Романтический көже. В общем, ішім пісіп кетті. Жолда Алина такси тоқтатып тұр екен. Такси деп. Сосын айттым, барасың, жүр алып кетемін дедім, алып кеттім. Мен екеу алып. Привет, тоқта. Шілік Қызылордада емес шығармыз біз. Қаяқтамыз? Бәсе, барған жоқпыз ғой біз Қызылорда. Всем привет, добрый день, жанашин. Мына бала что-то орысша сөйлеуге ұмтылып жүр. Ал өзіміздің, как обычно, бір дұрыстап прямо шіреге. Ассалаумағалейкум баршаларыңызға, жанашиндер, қалайсыздар? Күндеріңіз сәтті, сынау біз бастаймыз. Осының бір атын біліп алу керек еді, атын да білмейміз, әйтеуір жабыстырып аламыз. Көмектесе ма, көмектесе ма? Болсақ та бұрын соң алыс. Менің Садраддинге подписать еткеніме бірінші күн. Менің Садраддинге подписать еткеніме екінші күн. Жаным әшейіндер, Порш Панамера, әкінім. Әлі тұрсың ба не? Бастай магазин. Кеше негізі жолығу керек болғанбыз ғой, мен кешігіп бір балдарыңыз. Келдім ағама. Келесіде бір күн бұрын айтуым керек. Бір күн бұрын. Ақымақ ұлдарыңыз кешігіп қалды. Сол да. Бірақ бүгін кездескеніміз дұрыс болды негізі. Жақсы болды, иә? Кайф болды. Сол дайындалып ағаммен отырмыз әндетіп. Әкем по колено. Әкем по колено. О, басталды. Біліп едім мен дейсіп айтатын. Просто андай болады ғой бір. Роднойлардың қонақ жайылған, роднойлармен кездескен, достарымызды. Андай үйде қонақ жүреді де кетіп қалады ғой, соны бір түрлі чувство қосып сағынып. Вот сондай болып жатыр. Сразу ты ғашық. Ну, в принципе, ондай күннің болған өзіне. Қыздарды сағынсам, не болыпты? Еркек емеспін ба, бойдақ емеспін ба, не менде жүрек жоқ па? Е, болды. Есірме. Топас. Екі үштен қосылса, бір съемочка. Қосылмауы да мүмкін. Иә, бір күн қоса саламыз. Ира, тебе тоже, то есть, если что-то поменять, бұйыртса, еще один день. Ертек еместің жалғасы. Сериал ютубта. Ұрыстарың тоқтатып тастағансың ғой. Дубль 2. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн, роднойлар, қалайсыңдар? Ұйықтап жатқан жоқпыз. Таңертеңнен деп енді өтірік айтпай ақ қояйын. Бірақ 11-12-ден бастап уже ертеңгі съемкаларға дайындалып кеттік. 4-5 күн сериалдың съемкалары болады. Қандай сериал? Ертек емес. Ой, молодец. Не мынау екеуінде де? Турар деген екісі ғой. Ай, б. Екінші рет тура солай ойнатып беремін дейді. Молодец. Өздерің қалайсыңдар, роднойлар? Алматы қаласы бұйыртса уже мороженое ашылып жатыр, қазір барамын. Мына жақтан шыққаннан кейін. На рубашканы киіп жүрсің ба, родной? Жоқ, съемкаға ғой, короче, дайындалып жатырық ертеңге. Киімдерді киіп көріп. Кеше сиіп жатындар болмапты. Бүгін қайырлы таң. В общем, құртылып жүрмін десейші. Реттейміз, реттейміз, құдай қаласа. Всем доброе утро. Біз завтрак ішіп жатырық. Ас болсын. Бұл кісілер уже ішіп алған. На завтрак чек. Ас болсын. Сені шын сүйем деген адамдарға сене бермеңдер. Себебі шын сүйетін адам бір ретте сүйемін деп айтуға ұялады. И, нормально. Тақты Серік Ибрагимовті гаишниктер ұстап алды. Еріксізде. Ұстап алды. Серік аға өлі. Иә, мынаның барлығы сіздерге. Қараңдар, қаншама подарка бар мына жерде. Бәрі сіздерге. Чисто менің атымнан. Мына телевизор. Бұл жерде ең басты сыйлық мына артымда тұрған қара Гелендваген. Оның бәрін сіздерге Ерболат пен Гүлнұр беріп жатыр. Соның парақшасына кіресіңдер, бір ғана шарт. Подписки бөлімінде достарына тіркелесіңдер, болды. Пантеры, бәріңе сәттілік. Бәріңді Жемейсің ба? Онда мен жеп қоямын. Мен жеп қойдым. Әкешім, сіз өзгеріп кетіпсіз ғой. Қане? Мен өзгеріп кетіппін ғой. Мә саған, расында сникерс жесең өзгеріп кетеді екенсің ғой, ала? Жеп көресің ба? Помните одну фразу: все будет, но не сразу. Помните одну фразу. Достар, Ерболат пен Гүлнұр өзінің страницасында өзінің еще мініп жүрген Геленваген автокөлігін ойнатып жатыр. Отметить дейін кіріп көріп, бақтарын сынап көрсеңіздер болады. Өзім адамдар ұмытып алса, әрине қуаныштымын. Сәттілік бәріңізге. Менде бәрі жақсы дегенмен, көздерінде мұңды көрдім мен. Қалпыңда тұршы қозғалмай, елжіретеді сол бейнең. Менде бәрі жақсы дегенмен, көздерінде мұңды көрдім мен. Қалпыңда тұршы қозғалмай.